Байқоңырда ресейлік жұмыс орындарының қысқаруы салдарынан қазақстандық азаматтар жұмыссыз қалуда. Ал Қармақшыда осыдан 3 жыл бұрын басталған балалар лагері мен құс фабрикасының құрылысы тұралап қалған. Өзекті мәселелер мұнымен бітпейді. Байқоңыр қаласы мен Қармақшы ауданының тыныс-тіршілігімен облыс әкімі Гүлшара Әбдіқалықова жұмыс сапары барысында танысты. Байқоңырдағы мына 50 пәтерлі 5 тұрғын үй былтыр пайдалануға берілген. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша тағы 5 тұрғын үйдің жоба сметалық құжаты дайын. Ал мынау көпбейінді аурухана аймақ басшысы емдеу мекемесінің қызметкерлерімен жүздесіп, хал жағдайларын сұрады. Белгілі болғандай, Байқоңырда ресейлік жұмыс орындарының қысқаруы салдарынан қазақстандық азаматтар жұмыссыз қалып жатыр екен. Енді тіпті белең алуы мүмкін. Түйткілді шешу үшін сөзсіз жаңа жобалар қажет. Қазіргі таңда бұл мәселе үкіметаралық комиссияда талқылануда. Назар нысанындағы тағы бір мәселе Төретам мен Ақайдың ескірген электр желілеріне қатысты. Төретам кенті бойынша 26 километр электр желісі қайта жаңғыртылады. Ақай елді мекені бойынша 40-қа жуық километр электр желісі қайта жаңғыртылады. Және 40 дана осыны трансформаторлық жаңадан қойылады. Сонымен біз толығымен Төретам Ақай елді мекенін электр энергиясымен қамтамасыз ету мәселесін шешеміз. Қармақшы ауданындағы бас электр станциясы да салынғалы жөндеу көрмепті. Электр желілері әбден ескірген, техникалық ақау жиілеген. Бұл подстанция 1969 жылдан бастап эксплуатацияда. Аталған подстанцияға облыстық бюджеттен қаржы бөліп, біздер жоба сметалық құжаттамасын әзірлеген болатынбыз. Қазір таңда 1 миллиард 600 миллион теңге құрылыс монтаж жұмыстары жүргізіліп жатыр. Нәтижесінде Жосалы ауданының халқы тұрақты түрде сапалы электроэнергиямен қамтамасыз етілетін болады. Құрылыс жұмыстарын біз қыркүйек айында толығымен аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Қазір аудан орталығы газдандырылуда. Жобада қаралған 6 газ реттегіш пунктінің 3-і орнатылды. Барлық жұмыстар тамыз айына дейін аяқталып, қыркүйекте кентші толықтай көгілдір отынға қосылады. Ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына арналған мәжілісте депутаттар Төретам мен Ақайға газ тарту, көшелерін жөндеу, арендадағы жерді қайтару секілді мәселелерді көтерді. Біраз көшелердің мазасы кеткен. Биыл енді қанша 4 көшені жөндеп жатырмыз ғой? 4 көшені жөндеп жатырмыз, оған қаржы бөлінді. Бірақ есте болу керек, ары қарай өзде айналасы да бір ыңғайсыз екен. Ақай Төретамның қасындағы жерлер сол жерден шешіледі, соны ұсыныс жасап жатырмыз. Бізге беріңіздер арендадан қайтар. Сондай ұсыныстарды қабылдайтын болса, онда ол жерге бір жұмыстар бастауға болады. Сондықтан қазір тез етуге тырысамыз. Жол картасы болса, нақты срокты белгілеп берсек, олар да қимылдайды деп ойлаймын. Ауданда осыдан 3 жыл бұрын балалар лагері мен құс фабрикасы құрылысы басталғанда аяқсыз қалды. Былтыр действительно тоқтап тұрды, биыл іске қосылып жатыр. Үш қайтарамен басшымен кездестім, сол құс фабриканың биыл ақшасын салып өзі қозғап жатыр. СФК-ның басшысымен де бұл сұрақ талдаған. СФК жағынан ақшаның бәрі құйылған. Қармақшыда өзге аудандардағыдай не өнеркәсіп ошақтары, не қазба байлығы жоқ. Сондықтан экономиканы көтерудің бірден бір жолы кәсіпкерлік пен туризм саласын өрістету, дейді мамандар. Аймақ басшысы осы бағыттағы жобаларға басымдық беруді тапсырды. Тажмұрат Әлжан, Нұржан Мұзарашев, Сырым Өтегенов, Қанат Махамбет, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.